Францияға сапары аясында Нұрсұлтан Назарбаев ЮНЕСКО-ның бас директоры Ирина Боковамен кездесті. Қазақстан мен ұйым арасындағы ықпалдастық әңгімеге арқау болды. Қос тарап мәдени және тарихи мұраларды сақтау, ғылым мен білім саласындағы халықаралық байланыстарды нығайтуға мүдделі. Қазақ елі бұл бірлестіктің қызметін толығымен қолдайды. Ұйымның бас директоры әлемдегі келісімді нығайтуда Қазақстан бастамалары мен жобаларының маңызды рөлін атап өтті. У нас с ЮНЕСКО сложились хорошие отношения. Вообще ЮНЕСКО как организация Объединенных Наций, это честь человечества, защищает культурные традиции, языковые. И многие знаменательные даты казахстанской культуры и литературы было отмечено в рамках ЮНЕСКО. Мы считаем, что Казахстан... Қазақстан біздің белсенді әрі байсалды серіктесіміз. Әсіресе соңғы жылдары нығайып келе жатқан арадағы қарым-қатынас біз үшін өте маңызды. Сізсіз бұл мерекені елестете алмаймыз. Осы сапарыңыз арқылы бізге тамаша тарту жасадыңыз.